Файзолла достым аса қымбатты, менен азап жаныма батты. Өтпелі дәуір өкініш аса өзендей толқыны қатты. Өзіңе аян өмірім ісім көрдім ғой, бейне туған ел үшін жабылған әқар жаланы ойлаумен өзегім күйіп өртенде ішім. Ой соқты болып қатты ғой басым, көзімнен көл боп ақты ғой жасым. Сергелден кешіп сарғайып санам, төбемнен тура түсті ғой жасым. Көбейген шақта сақалдың ағы кетті ғой тайып, ағаңның бағы темір құрсаулы түрмеге мұнау төртінші рет мен қамалдым тағы. Анна сүтімен ақындықтарып жыр жазып едім, отырмын алып халық жауы боп қасірет шеккен бүгінде енді менде бір қарып. Езіліп жүрек егіліп жүйе, өзіңе өзің бола алмай ие, енесі өлген ботадай боздап өкінесіңге өзегің күйе. Дамылдап бір сәт таба алмай тағат кеттім ғой апырау, қай жерден аға түсесің ойға, иірде шиыр елесте көзге мақсат пен мұрат. Оралып сонда туған жер ойға, бір ыстық сезім тарайды бойға. Сағыныш па ол анаңа деген теңеген бір сәт күлменен айға. Жоғалды ғашық жүректің емі, бәлкім ол шығар сұлудың демі. Мүмкін ол достым аймалап сүйір майдағы мақпал сарарға желі. Сылтастың терең ағыны сынды, ұғарсың сүйініш күйінішімді. Жеткіз әлмеймін сөзбенен әсте дәл осы жолғай сағынышымды. Сен мүні достым жаныңмен түсім, барады күйіп жалым боп ішім. Сағындым елді жерімді және сағындым тіптай аңменен қосын. Жегенім желім ішкенім ірің, түсінер төбі халқым пірім. Бастығына боп тағылдау халқам, сүйгенің өзің ұлтыңның тілін. Болама сұмдық дәлмінан өткен Сталин заңы шықты ғой шектен. Жауапты орында безбүйрек жандар аяуды білмес мейірімсіз неткен. Тегінде бәрін алған ғой таңдап, қол қойдырады азаптап зорлап. Сенбейді айтқан сөзіңе адал, мәзақ қылады табалап қорлап. Ильич кетті тым ерте сөніп, жаңа заманды орната беріп. Бүгінгі мұнна ойранды ой қой оралып, қайта көрсе ғой келіп. Көрсе ғой шіркін Ильичтің өзі, тартылар еді вәрістің тезі. Тұнжырап туған мұртты көсем, қылды ғой әбден халықты мезі. Серпіліп сонда ашылар тұман, тыйылар жөнсіз күдікпен күмән. Кесапат күндер келмеске кетіп, туады анық нұрлы бір заман. Қашанда болсын әділді қымбат, партияға менде болғамын солдат. Қатемді түзеп анықтап жолды алғамын тұңғыш Ильичтен мандат. Мәскеуде онымен кездесіп едім, шешіліп ұзақ сөйлесіп едім. Халқымның айтып арзу арманын, ортақ тілекке үндесіп едім. Алды кеңеккен сыр алысқанға, ұлттық мұратты шыны құсқанға. Халық ағарту комиссары бұл бар деді маған Қазақстанға. Кірістім іске жанымды салып, зиялыларды қасыма алып. Жұмыс жасадық жұмылып, бірге жүрмейік деп біз ұятқа қалып. Әттең ай сол күн тұрмады үзақ, Ильич қайтып басталды дозақ. Талауға түсті, тонауға түсті, галаши киінгеп тағы да қазақ. Ұлтты ұлы рухымызды зымиян қужақ бычытқы бұзды. Жік-жікке бөліп зиялымызды, тамық айналды өмірімізді. Бабадан жеткен әнжірімізді, мәдени мұра байлығымызды. Жойылды көздеп қыспаққа алды ана тілі мен төлдінімізді. Құлғылды қайрат шегерімізді, таптады барлық өнерімізді. Кескенде үміт күндерімізді, білмеді кімге сенерімізді. Айтылған адал ақылды сөзді, тыңдамай ар мен ұяттан безді. Ерлерді елден аластап буды, көтерді көкке есермен езді. Мінезі оның секілді құйын, құбылтады пікірін ойын. Тәркілеу соңы аштық қаласып, тиді бұл дәуір алашқа қиын. Бәрінде
әлде соның ертерек сезіп отыра алмадым үндемей төзіп байыппен айттым халқымның зарын лепірді ол сонда малтасын езіп ел ішіндегі алуан жайдан шындықты айтқанды ұнатсың қайдан кіші октябрьді жасаймын мен деп даурығып бу жақ бізге ашты майдан қолында билік ит болып қапты ал онан кейін қасқыр боп шапты 28-дің желтоқсанында Қызылордада түрмеге жапты онысы аздай Сібірге айдатты ондағы қорлық сорды қайнатты қазақтың емес орыстың жерін өркендетуге жанды қинатты азапты ауыр жұмысқа салды жұқарып жүнжіп жүйкеміз талды бейнеттің төзбей қиындығына талай боздақтар сол жерде қалды оралып еттік Сібірден біз сау 37-де тағы бір құрсау құрылып сұмдық сұрқиялықпен зиялы біткен ұсталды боп жау беймезгіл көкте ойнаған жайдай зымияндықты кім көрген мұндай атып та жатыр асып та жатыр зұлымдықпен жендеттер сондай бұл зұлматқа да таппадық қайран қанішер еткен Сталин тиран халықтың қанын судай ағызған басылмас оңай советтік ойран ұлттардың барлық қаймағын сөзіп қалдырмай түгел алғандай тізіп шығатын кезең алыста болар шынжыр бұғауды талқандап үзіп өркенді ел боп тұрса деп алаш билігі өзінде болса деп алаш отпенен суға түстік қой біздер тәуелсіздігін алса деп алаш әлі де солай ұраным алаш өмірлік шырқар жыр әнім алаш бір замандарда өз азаттығын алады сөзсіз отаным алаш өлсем де достым алаш деп өлем қойнына жердің алаш деп енем 50 жыл бәлкім бір ғасырдан соң халқыма сонда алаш деп келем демеймін саған әзірге сыраш бізге де төбе жаяды құлаш әуелі бізді қайт оралтады тәуелсіздігін алам десе алаш бодандықтың түнегін алаш жарады бір күн жүрегін алаш кек кернесе о дүниеде де тілеріміз бізде тілегін алаш Файзолла саған айтатын бір сөз қатерлі қауіпті әрі қатерлі бұл кез өртеде бүртті көдаман қалар амалсыз ең ғой зәбірге сен төз мұраттас болған замандастарға антына адал қаламдастарға мұхтарды аман сақтаңдар дедім жеткізеді ол елін асқарға өзіне де айттым кетеміз біз деп отыр ғой сұмдар құртуды көздеп кешірім сұрап жори арыз жаз жүрген жан болып әділдік іздеп амалсыз олар кешірім қылмақ жұрттан сөйтіп жақсата қалмақ осылай жазса мұхтар жан дедім басыңа сонда қонады зорбақ ол маған қарап аң-таң боп тұрды ойланып біраз көңілім бұрылды бұл қалай болмақ елде де боқпақ демей ме дөз-ақ өзіне құрды жоқ қалқан дедім сөкпесек ірге сен енді бізбен кетесің бірге болашағың зор үміт артамыз рухын ұлттың жеткізгей өрге біздерден саған аманат осы халық жау емес халықтың досы екенімізді бір сенен артық білетін түбі болмайды кісі аталы сөзге ақылды тоқтар өсетін халық асылын жоқтар жарайды хат деп пышағын жайды көзінен жасы бұршақтап мұхтар сол болды оны соңғы көргенім ұнады бәлкім үлгі бергенім рухын ұлттың көтерсе мұхтар менің де онда өмір сүргенім Файзолла солай заман бір жұмда қай кезде ерге болады салмақ тәркілеу менен ашықта өшкен қазақтың орны қай кезде толмақ жасында мынау 60-тан асқан нұртайып беттен ажарым қашқан отырмын меңзең айыпқа батып туған халқыма атанып дұшпан сырқырап жантан сыздайды жүрек еленбей әсте ел кеткен еңбек еңсеңді басып есіңді алған ашылар қашан бұл қара түнек соңына
артынан ерген қуатты бірлік үркірдей шоғыр келе жатқан түйдек Міржақып Сәке Мағжан мен Мұхтар болса екен аман деп тілеп атырам таңды батырам күнді бар шығар жандар менен де мұңды қаншама азар берсе де таттап мойындамадым тағылған мінді сезеді жүрек ажалым жақын өлмейді босқа азамат ақын өзіңе достым аманат жырым бұл жазған тегі ең соңғы хатым отанға сенем халқыма сенем айтыңдар менен ұрпаққа сәлем жеткізер төбе еліме байтақ атымды менің ақсұңқар өлең ауысар ұрпақ аумасар жылдар уақытпен біздің жалғасар жырлар жояр ма құнын ел кеткен еңбек табылса егер ұрпақты құндар келеді алысып ақпенен қара қайғымен қуаныш бақпенен алла ежелден бері өтуде осылай жаға жыртысып шындықпен жаула жеңеді түбі әділет бірақ болады анық жауаппен сұрақ басынан тұнып ашылса егер мұхит айналар жылға мен бүллақ таңдаған бір сәт сүюден халқын садуға қасып шымағұл марқұм Голошекин мен Сталин бізді тұйыққа тірер деп өтті әр күн ұғарма айтшы ғалымды надан қажетті бізді қаншенгел заман жатырмын тілі бейімбет Сәкен Мағжан мен Мұхтар болса деп аман шәкәрім ағам жүсіпбек күнім бірдеуі айым біреуі күнім секілді еді опат боп кетті сүюден тынбай халқым мен елім ұстайын мен де солардың жолын ажал мен апат оңым мен солым қатем болса егер кешіре гөр елім күткенім енді менің де өлім Файзолла достым өлеңнің кені айрықша аңсап сағындым сені аман ба айтшы алыста жатқан аяулы ана торғайдың елі досыңның сәби балшағы өткен ақкөлге жаным бардың ба көптен сонау бір жасты күндердегідей тердің бе гүлдер аршалы беттен шүкіршілік деме мен туған ауыл бүтіндік деме елдегі тәуір қыстауға келіп мәрәсәрі боп жүрмекен қайран ағайын бауыр сағынды мені сүйікті мекен түсіме кірді апам мен көкем 18 жылға сотталған еді ау патшаға қарсы күрескен әкем мерзімін өтіп қайтқанда елге қарсы алдық шығып жазира белге ақкөлім саған жеттім бе шын деп топырақты сүйді жатағам жерге мені де шырмап сағыныш сондай ақкөлді ойлап құмарым қанбай отырмын достым ертеңде маған сыйлайды екен тағдырды қандай ақкөлде шіркін көзімді жұмсам бір төмпешік болып сол жерде қалсам арманым жоқ қой қабірім сонда құшақтап тұрсам айқара жусам Файзолла достым кенен көңілді сыйлаймын сендей кемеңгер ұлтты кітап басып берейін деп ем жібермей қойдың өлеңдеріңді қыс кетіп шығар көгілдір көктем ұмытылар әлі азабың шеккен дарынды жас сен соңымнан ерген ауылда қалдым қайтейін әттең Файзолла маған тағылған кінә шылғы өтірі қып-қызыл жалла халқыңды қорлап өлең жаздың деп сүймейсің оны ниетің қара деп жаздың көккір толқытып елді өзіңді тұр ғой сор күтіп енді жүрейі құм деп жырладың жалған сарыарқа деген жалаңаш шөлді бұған өзіңнің жырларың дәлел бәр айқын онда тексерсек егер мәзақ қылғансың жалқау надан деп жауым деп отыр сондықтан сенен жырладың жалған елім елім деп зарғақтың босқа тілім тілім деп отырсың бүгін сормаңдай болып көзің іріңдеп қолың дірілдеп қазақ емес біз ежелден қырғыз аталып солай жазылған елміз сен келіп оны қазақ деп жаздың дейсің оқуға қазақша жүргіз халқымыз үшін бірлігі осал білімсіз ойсыз тірлігі нашар ұру боп шуылдап жүрміз ұлт болмасақ береке қашар ойладың жаулық советке әр күн мысалдар жазып дүркінде дүркін әліппе жасап тұлғырал қылдың зорлап кіргізіп арабтың әрпін
кетеді ертең дәміңнен досың, бүгіннен бастап тірліктен бездің. Орыс үйлендің себебін айтсақ жек көресің сен қазақтың қызын. Өтірік деп айтшы осының бәрі болмайды енді қулығың дәрі. Бетін бояған халық жауысың, өмір сүрмейсің сен мұнан әрі. Осылай деп бір қанқұйлы қазақ төндірді менің басыма төзақ. Дедім мен оған білгеніңді істеп бола алман енді сендерге мәзақ. Қалғандай сірі жындану қазақ, қанталап көзі әлгі қазақ. Халқымды оятқан асыл сөзімді қылды ғой менің өзіме тұзақ. Мүмкін бе мұндай қорлыққа төзу, сұрқия жанның іші тар сөзу. Көнеді екенсің маңдайыңа бітсе осындай егер жазымыш жазу. Өзіңде жаным қаламым тұста, өлең жыр сыйла халқыңа нұсқа. Таланты туған бауырым менің, жетерсің мүмкін бақыт қарысқан. Сүрдік қой өмір қолайша шақта, тасталдық жанған қып-қызыл шоққа. Бір кезде саған аманат қылған, мұрамды жеткіз келер ұрпаққа. 50 жыл өтер немесе ғасыр, айығар сонда бүгінгі тасыр. Тарихта түгел тексеру болар, талқыға түсер жазық пен асыл. Сенемін достым бөлгенмен өзің, ұрпаққа жетті бөлмейді сөзім. Ақиқаттаңа атады анық, осыған менің жетеді көзім. Ақиқаттаңа атады анық, осыған менің жетеді көзім.